Қайырлы күн, құрметті білім алушылар. Мамандығы музыкалық білім беру. Пәні балабақшадағы музыкалық тәрбие әдістемесі. Тобы МБВ 18. Сабақтың тақырыбы. Музыка және дене шынықтыру талаптары. Сабақтың мақсаты негізгі төрт кезеңнен тұрады. Бірінші, музыка мен сүйемелеу ерекшеліктері. Екінші, таңертеңгілік жаттығудағы музыка. Үшінші, дене шынықтыру сабақтарындағы музыка. Төртінші, музыка сүйемелеуін пайдаланудың кейбір шарттары. Пайдаланылатын әдебиеттер. Ахметов ұсынған мектептегі музыка сабағын оқыту принциптері. Бетлогина, балалар бақшасына музыкалық тәрбие беру методикасы. Дүйсенбекова ұсынған музыкалық білім беру педагогикасы. Жексенбаева ұсынған оқушылардың ғылыми зерттеу жұмыстарын ұйымдастыру. Момынов, музыканы тыңдай және түсіне білу. Музыка және дене шынықтыру. Музыка таңертеңгі жаттығу мен дене шынықтыру сабақтарын сүйемелдей отырып, балаларды ширата түседі. Олар шығарманың орындалуы, организмнің жүрек қан тамыр, бұлшық ет, тыныс алу жүйелерінің жұмыс қабілетін арттырады. Жаттығуларды музыканың сүйемелдеуімен орындағанда, өкпе вентиляциясы жақсарады, тыныс қозғалыстарының шайқалу шегі ұлғаяды. Сонымен қатар осы кезде балалардың музыкалық қабілеті, оның негізгі компоненттері, эмоциялық ықыластылығы, есту қабілеті дамиды. Бала мұнда да музыканы қабылдауға, оның сипатына бейнелеу қимылдары мен қарай қозғалуға үйренеді. Музыка мен сүйемелеу ерекшеліктері. Дене шынықтыру жаттығуларын музыка мен сүйемелеу белгілі бір талаптарға жауап беруі керек. Жетекші роль қимыл мақсаттарына беріледі. Музыка сипаты қозғал сипатына сай болуы тиіс. Таңертеңгілік жаттығу мен дене шынықтыру сабақтарының негізгі міндеттері баланың организмін нығайтуға әсер ету, қозғалыс іскерлігі мен дағдыларын қалыптастыру, дене шынықтыру сапасын дамыту, төзімділік, қабылдау жылдамдығы, ептілік және тағы да басқа. Музыканың сүйемелеуімен кейбір негізгі қимылдарды, мысалға жүру, жүгіру, секіру сияқты, құрылыс және көркем гимнастика элементтері бар жалпы дамытатын жаттығуларды жасаған жөн. Егер дене шынықтыру жаттығулары барынша күш сала дербес ырғақта орындалса, онда музыканы пайдаланудың қажеті жоқ. Дене шынықтыру сабақтарына музыканы іріктегенде, балалардың жас ерекшелігін ескерген абзал. Өйткені балдырғандардың физиологиялық мүмкіндіктері шектеулі. Музыканы дене шынықтыруда, таңертеңгілік жаттығуда пайдалану организмнің нығаюына себін тигізеді. Таңертеңгілік жаттығудағы музыка. Таңертеңгілік жаттығуда көңіл-күйді көтереді, балалардың организмін қызметтің сан алуан түріне дайындайды. Музыкалық сүйемелдеуді іріктегенде балалардың физиологиялық салмақ көтеруін, жас ерекшеліктерін, қозғалыс сипатына сайлылығын, балалар бақшасының жағдайын ескерген абзал. Жаттығулардың элементтері сабақтарда алдын ала үйретілген тиіс. Мектеп жасына дейінгі бүлдіршіндерге жаттығуларды бір қалыпты орындау қиынға соғады. Сондықтан таңертеңгілік жаттығуды музыка сүйемелдеуімен өткізген балалардың барлық қозғалысты жақсы меңгерген жағдайында ғана жүзеге асырылады. Егер таңертеңгілік жаттығу далада өткізілсе, онда музыканы пайдаланудың өзіндік ерекшеліктері бар. Далада дыбыстар бір қалыпты тарамайды және оны бәрі бірдей есте алмайды. Музыка аспабын орналастыруды күні бұрын ойластырған жөн. Атап айтатын жай таңғы салқында дене шынықтыру жаттығуларын орындауды бір шама тездетіп, ал ыстықта керісінше оны баяулату қажет. Мұндай жағдайда жаттығуды сүйемелеусіз жасаған жақсы. Дене шынықтыру сабақтарындағы музыка. Дене шынықтыру сабақтарында музыка эпизодты түрде жүру, жүгіру, секіру, қайта құрылу, кейбір жалпы дамыту сәттерінде ойналуы керек. Сабақтың негізгі бөлігі әлбетте музыкасы өткізіледі. Әйтсе де кейбір қозғалысты ойындар кезінде музыка сүйемелдеуі қосылады.
сабақ маршпен аяқталады. Дене шынықтыру мен таңертеңгілік жаттығуда өлең айтылмауы керек. Өйткені ол баланың қосымша күш жұмсауын қажет етеді де, тыныстың толық қалыптасуына мүмкіндік бермейді. Музыка сүйемелдеуін пайдаланудың кейбір шарттары. Дене шынықтыру жаттығуларын музыка сүйемелдеумен жүргізу, дене шынықтыру мен музыка тәрбиесі жақсы жолға қойылған. Әрі белгілі бір жастағы балдырғандардың көпшілігі бағдарлама талаптарын ойдағыдай меңгерген балалар бақшасында ғана жүргізілуі мүмкін. Дене шынықтыру жаттығуларына үйрету процесінде музыка сүйемелдеуін қолдану оларды үйрету кезеңдеріне қарай пайдаланылады. Қозғалыс қимылдарымен таныстыру, оны көрсетуде музыка қабылдауды жеңілдетеді. Қозғалыстың жеке элементтерін үйрету музыка сүйемелдеуінсіз жүргізіледі. Өйткені осы кезеңде қозғалыс дағдыларын қабылдауды, саналы басқаруды төмендетіп, оларды механикалық түрде орындауға әкеліп соқтыруы мүмкін. Жаттығу меңгерілгеннен кейін оны музыка сүйемелдеуімен қайтадан жүргізеді. Үйретудің бұл методикасы қозғалыстардың дәл, айқын, бейнелі болуын арттыра түседі. Қимыл қозғалыстардың негізгі түрлерін сүйемелдеуге халықтық, классикалық музыка және шетел композиторларының шығармалары пайдаланылады. Бүгінгі жаңа тақырып бойынша сіздерге үй тапсырмасы. Бірінші, таңертеңгілік жаттығу мен дене шынықтыру сабақтарында музыка мен сүйемелдеудің маңызын ашып беріңдер. Екінші, таңертеңгілік жаттығу мен дене шынықтыру сабақтарын музыка мен сүйемелдеуде жас ерекшеліктері қалай ескеріледі? Үшінші, қандай дене шынықтыру сабақтарын музыка мен сүйемелдеу арқылы өткізген тиімді және ол оқудың қай кезеңде жүргізілгені жөн? Бүгінгі жаңа сабақ бойынша үй тапсырмасы осылай. Сіздер үй тапсырмасын жақсы орындайды деген сенімдемін. Келесі кездескенше сау болыңыздар.